Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемдегі және Қазақстандағы жаңалықтарды алғашқылар қатарынан біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және бір ғана лайк кемелерін баса отыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастадым. Ақтөбеде 2 көлік соқтығысып, 8 адам зардап шекті. Самара-Шымкент тас жолында жол көлік оқиғасы болып, адамдарға көмек көрсету үшін жедел жәрдемнің 5 бригадасы жіберілді. Оқиға Самара-Шымкент автожолының Өлке ауылы маңында болды. Лада Ларгус және Toyota Estima автокөліктері соқтығысып, 2 автокөліктің де жүргізушісі және 6 жолаушы түрлі жарақат алып, медициналық мекемеге жатқызылды. Тексеру барысында 2 автокөліктің де жүргізушісі бұдан дейін әкімшілік жауапқа тартылған болып шықты. Олар 12 және 13 наурыз күндері жол қозғалысы ережелерін бұзған. Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрбол Тымпиевтің айтуынша, оқиға орнына бірден 5 бригада жіберілген. Оларды дәрігерлер қарап жатыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.